мың құбылық құрсадағы барлың. Адам затты алға бастар арзаңа, мір оғындай момыш ұлы бауыршан. Туа біткен туралықтың тарланы, әрбір сөзі жас ұрпаққа тағылым. Бойға жиған ақылы мен сабыран, өмір бойы шындық үшін күресіп, жалғандықтың тіліп түскен тамырын. Жауын герді айналдырып шұрышқа, тайсалмастан кірген талай ұрысқа. Ұрпағына үлгі болған ғымырым, ұқсытамын жарқылдаған қылышқа. Бақытты болып жүргенім, сенің атын ұлызан. Елім менің тірегім, құшағымдай бір отан. Шығысыңнан арайлы, күліп аққан құрылтан. Сенен бақыт тарайды, баршамызға ұлызан. Сарқылмайтын құлатын, тірегім сәнсен отан. Ұлы Отан соғысының бастары, әрі даңқты қолбасшысы Бауыржан Момышұлы. Момышұлы 1910 жылы 24 желтоқсанда Жамбыл облысының Жуалы ауданында Мыңбұлақ ауылында дүниеге келеді. Момышұлы ерте жасынан ата-анасынан айырылады. 1921 жылы бастауыш мектептегі аса интернатына оқуға түседі. Ұлы Отан соғысына 1941 жылы қыркүйек айында аттанады. 1942 жылы 6 маусымда Бауыржан Момышұлы Қызыл Жұлдыз орденімен марапатталды. Бауыржан Момышұлы Мәскеу түбіндегі шайқасқа қатысады. 1982 жылы 10 маусымда 71 жасына таяған кезде Бауыржан Момышұлы Алматыда қаза тапты. Сүйінші халқым, сүйінші. Кек қайтардық фашисте, соғыс бітті жеңізбен, жеңдік жауды күресте, жасалсын той мерек.